рақымшылық туралы заңға президент нұрсұлтан назарбаев қол қойды елбасы аталған рақымшылықты тәуелсіздіктің 25 жылдығына орайластырғанын айтты заңға сәйкес ең алдымен әлеуметтік тұрғыдан осал топ өкілдеріне кешірім жасалады олар кәмелетке толмағандар қарттар мен мүгедектер осы заң арқылы жалпы саны 28 адамға кешірім жасалмақ түзеу мекемелерінен мың жарым адам босатылып 80 пайызы пробация қызметінің бақылауында болады рақымшылық терроризм мен экстремизмге қатысы сотталғандарға жасалмайды айта кетейік еліміз тәуелсіздік алған 25 жылда сегізірет рет амнистия жариялады рақымшылық жасау мен кешірім ету құқықтық және әлеуметтік тұрғыдан зор маңызы бар шара болып табылады халқымызда кеңшілік жасаған таршылық көрмесі деген қанатты сөз бар қадамын шалыс басып заң бұзған адамды кешіру адамгершілік пен мейірімділіктің көрінісі бірақ ол адам кешірімділікті түсініп кейін дұрыс жолға түсетін болса